Республика бойынша Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының бастауыш партия ұйымдарында есеп беру сайлау науқаны жалғасуда. Осындай жиналыстардың бірі Қызылорда облысындағы Шиелі ауданында өтті. Алқалы жиынға осы өңірге 2 күндік жұмыс сапарымен барған Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев қатысты. Сондай-ақ ол облыстағы бірқатар әлеуметтік нысандар мен құрылыс алаңдарында болды. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев алдымен Шиелідегі Полихим продукт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. Отандық кәсіпорын тауген өндірісіне қажетті құбырларды шығарады. Ал Мейірім атты балаларды оңалту орталығы әлеуметтік тұрғыдан аса қажет нысан. Партия өкілдері мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерге кешенді көмек көрсететін орталықты аралап шықты. Сосын есеп беру сайлау жиналысына қатысты. Бүгінде Қызылорда облысында партияның 41 мыңнан астам мүшесі және 283 бастауыш партия ұйымдары бар. Өңірдің қоғамдық саяси өміріне белсене араласу нұротандықтардың күн тәртібіндегі мәселесі. Бүгінгі күні бастауыш партия ұйымдарын, партия филиалдарын белсенді саяси күрестің өзегіне айналдыру жөніндегі партия төрағасының қойған міндеті өзекті болып келеді. Дәл осы ұйымдар партияның негізі және әр елді мекендеген ұйым мен кәсіпорындардағы партиямыздың толыққанды өкілі екендігі айқын. Біздің міндетіміз жай ғана партия мүшелерінің санын арттыру емес. Бүгінгі мақсатымыз партия қатарына ең лайықты, жауапты адамдарды тарту. Партиямыздың болашақта қандай болатындығы, қатарымыздың тазалығы, ішкі партиялық тәртіп және әр партия мүшесінің жеке тәртібіне тікелей байланысты. Бұл талаптар партия көшбасшысы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әрдайым назарында. Сапарының екінші күнінде Бақытжан Сағынтаев Батыс Еуропа Батыс Қытай халықаралық дәлізінің бойында 10-нан астам көпір мен жол айрықтарын салуды өз мойнына алған мекемеде болды. Бұл жерде Бақытжан Сағынтаев жұмысшылардың жайына назар аударды. Вахталық қыстақтағы асхана мен жатын орындарды аралап көрді. Ашылған кездері небір тұрмыстық жа мәселелер жайында кемістіктер болды. Ол дер кезінде Нұр Отан партиясы осы облыстық филиалының өкілдері келіп, дер кезінде көмек көрсетті. Қазір енді ол мәселелердің бәрі шешілді. Айлығымыз уақытылы, қазір асхана да жөнделіп, жуынатын орын бәрі шешілді. Қызылорда облысы бойынша бүгінде 254 партиялық бақылау бекеті жұмыс істейді. Осы орайда партия төрағасының бірінші орынбасары бақылау бекеті орналасқан 6-шы емхананы қарап шықты. Қарапайым емделушілермен кездесіп, қызмет көрсету сапасына байланысты сұрақтарға жауап алды. Бұдан кейін жекеменшік балабақша мен медициналық орталықта болды. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмұрзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.